Ал Қызылордада қала тұрғындарын ауызсумен қамтамасыз ететін мемлекеттік мекеме қарызға белшесінен батқан. Бүгінде кәсіпорын кәсіпкерлерге 600 миллион теңге көлемінде берешек. Бизнес өкілдері бірнеше айдан бері ақшасын сарылып күткенімен аталған мекеме есептесуге асығар емес. Мәселенің мән-жайын өңірдегі тілшіміз Әділбек Серікұлы анықтап көрді. Түркістандық жеке кәсіпкер Бағдаулет Аязбай осыдан бірнеше ай бұрын су жүйесі мекемесімен келісім шартқа отырып 4 миллион теңгенің тауарын өткізген. Алайда оған әлі күнге дейін ешқандай төлем түспепті. Қазір шағын бизнесі тұралап, қарызға батқан кәсіпкер не істерін білмей дал. Енді ол оплатаны төленбеу кесірінен ақшаны төленбеу. Біз басқа мекемелерге тауар жеткізамай отырмыз. Себебі сөздің ашығы біз алатын фирмадан тауарды жартысын төлеп, жартысын қарыз қаламыз. Мына тауарды төлемей, келесі тауарды ала алмаймыз да. Соны төлемеуіне байланысты біз қарыз болып отырмыз. Бұл бір ғана жағдай. Жалпы облыстық кәсіпкерлер палатасының мамандары аталған мекемеге қатысты арызданған бизнес өкілдері көбейгенін айтады. Қызылорданың кәсіпкері Ильяста жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің осы кәсіпорынмен екі келісім шартқа отырған, тиісті жұмыстарын жүргізген, актілер бекітілген, төленетін соманың көлемі 50 миллионға жуық. Қызылорда су жүйесі мекемесі тарапынан төлемдер уақытылы жүргізілмеуінен осындай қиындықтарға тап болып отыр. Қала аумағын ауыз сумен қамтамасыз ететін шаруашылық мекеме қазір қиын жағдайда тұр. Басы даудан арылмаған Қызылорда су жүйесі мекемесінің берешегі бүгінде 1 миллиард 200 миллион теңгеден асып кеткен. Соның ішінде 400-дей кәсіпкер келісім шартқа сәйкес өз ақшасын ала алмай жүр. Ал банкрот алдында тұрған мекемені сот оңалту рәсімі арқылы қарызын кезең-кезеңімен өтеуге шешім қабылдаған. Бірақ мемлекеттік сатып алу арқылы қызмет көрсетіп келген кәсіпкерлер бұл жағдай бізге ескертілген жоқ деп отыр. Ал кәсіпорын қарызын өте алмайтыны жөнінде сәуір айында сотқа жүгініп, ол бұқаралық ақпарат құралдарында жарияланған. Сондықтан барлығы заң аясында жүріп жатыр дейді мекеме өкілі. 5 жылдық кезеңге жоспарларымыз жасалынып, өзі соттың ұйғарымымен ол уже бекітіліп тұр. Осыған сәйкес бірінші кезекте еңбек жалақысы, сосын салық басқармасының алдындағы қарыздарымыз, сосын кредиторлардың алдындағы қарыздарымызды өтеу жөніндегі жоспарларымыз енгізілді. Биыл су жүйесі мекемесі жұмысшылар алдындағы жалақы берешегін өтемек. Келер жылы салық төлемі күтіп тұр. Осылайша оңалту рәсімі 6 кезеңнен тұрады. Ал кәсіпкерлердің қарызы қашан өтелетіні белгісіз. Қызылордадан Әділбек Серікұлы, Нұрлыбек Нұрмахан, Қазақстан ұлттық телеарнасы.